Железнов ауылдық округі тұрғындары неліктен налып, неге өкінеді? Анығырақ айтсақ, аймағымыздағы Зеленов ауданына қарасты Железнов ауылдық округінің тұрғындары өз өкпе шағымдары бойынша бірең-сараңды болмаса, қол қусырып бос отырғандары бұл күн бәрі. Дүрілдеп дамылсыз жұмыс жасап тұрған бұрыннан наубайхана мен асхана және мәдени нысандарда басқа да осынау жылдары құлап құрыған. Ауылда ауыра қалса дәрігер де жоқ, аудан орталығына қатынауға жол жоқ. Осынау Железнов ауылдық округі ауылдың ақжаулықты тұрғындарының айтуынша сонау сафқоз тараған жылдары қоқып еді. Күнінде шаруашылығы күркіреп дүркіреп тұрған ауылдың да бүгінде тоналған банкте қаңырап қалуына қария кейуаналар қынжыла өкінеді. Ал сосын мына конторды мінекей ана контор 4 жыл болды ма 5 жыл болды ма ой жасаймыз оңдаймыз керім қыламыз оңдайтын ештеңесі қалған жоқ төрт қабырғасы қалды күнінде керім контор бәлнесте сонда болды конторда сонда болды поштада сонда болды а қазір деген ессіз қалып отыр ал үкіметтің салған дүниесі ессіз қалып жатыр соған бір тіршілік жасаса деймін бастықтар ауылда жұмыс жоқ жерде қашанда ұрыс көп. Жұрт жұмыс жасамайын демейді ау, шындығында ауылда істерге қызмет жоқ, халықта қызмет болмағасын, жұрт жұмыс жасап жалақы алмағасын, кей жанұяларда тіпті тістерге үзімет жоқ. Бәлінесімізде доғдыр жоқ. Жолымыз жаман. Жолды көріңдер. Жолымыз жаман. А бәлінеске шақырды, ауырсақ бәлінеске жібереді. Мен 42-240 пенен барып құладым. Маған укол берді де үйіңе бар ертең келесің деді бұл не машқаралық адам баласына жандар ашылмайды ал балам деген ауырады туберкулез балама ешқандай жағдай туғызбайды ал уыс уыс дәрі ішетін тамақ жоқ никакой условия жоқ бізде қыстық жем шөбін алу оны бейнеттеніп бағу халыққа қиын соқса да ауылдықтар амалсыз ас суға бола азын аулақ мал ұстаған ал өркенеттің ауылы аталған ауылдан тұрғындардың айтуынша сонау жылдары алыстаған анау деген контор анау деген столовый кезінде кулинария болды кезінде бәрі болды тақтай жасайтын жер болды столярия енді қазір менде жағдайым жоқ өзім пенсия аз адам 20 мыңға толмайтын ал соған дәрі алам тамағыма жетсе бірде жетпейді ауылдың қазіргі ахуалына ақжаулықтыларымыз осылай тілдеп келіп қынжылғанымыздан айтамыз қартайғанда бізге не керек деп тәмәмдат дүрмек қуып бізде мән жайды білмек болып ауыл әкімшілігіне бас сұқтық бірақ кіші қызметкерден өзге кісі таппай бос шықтық орнында жоқ деп біздің басшыларды отырғанымыз жоқ қаралап текке кіші қызметкердің айтуынша бүгін контор қызметкерлерінің бәрі округке қарасты бөлімшелерді аралап кеткен жаңа тұрған әкім осы үш ай болды ма тұрғанына көрген де жоқпын ал көруден амамыз оны қандай кісі екенін де білмейміз айналайын ал собранияда болған жоқ білмеймін ештеңе көруден амамыз әкімшілікке таяу тұрғасын ауылдық мәдениет үйіне қарай аяңдадық бірақ одан да тіреулі тұрған есік алдынан кіші қызметкерден басқа тірі жан таба алмадық клуб жабулы тұр әлгі нет санпенсас тема жауып кетті зато клубтың киномеханик ақша алады уборшылар ақша алады ол қайдан келіп жатқанын ақша екенін білмеймін қарағым қаншама медбикелер болса да врач дәрігер жоқ ауылдың ауыра қалса әбігері көп ауырып ауданға жету керек болса жергілікті жедел жәрдем көлігі жанармай не ақы сұрайтын көрінеді кім айтты сізге бәрі тегін деп больницке барсаң енді мына тек давление дейді нетеді жібереді дәрі береді а менде машина түгіл велосипед та жоқ қалай мен больницке барамын жалдау керек жалдауға ақша керек жол жаман скорый помощьке дейін бензин беріңіз дейді біз барып көрген естіп білген осы ауылдың жайы ақжаулықты әжелерімізде ауыл әкімін жамандап қайтеміз жанжалдықты тек ауылға көңіл бөлсе екен дейді ұдайы жандос хамза манарбек кушалиев александр грабров тдк ақырғы екі телеарнасы